Исен мусыз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олға таба қойбір темулар турында қысқаша. Бейрем бағазлары намаз хам құрбан шалу шалда мусульманларының түп бейремлерінің бірсі құрбан бейремі ұзда. Жер бейулер, ойынлар хам күреші ер шалыда сабан той бейремі ұзда. Көпілер үшін отына башы көңілсіз башланды. Бүгін Узек банк, Автоград банкның лицензиясын алды. Активлар зорлығы бойынша ол Россиянық банк версиясында 218-ші орында тұрайды. Узек банк мәхлюметлері бойынша кредит ұйышмасы жинайет юлы білен олынған күшілеріні легалләштіруге хам терроризмні финансылауға қоршы тұр үлкесінде закон тәләплерін бұзуға юл қойған. Зиян көрушілер қазір олға тобан нешік боласын білу үшін бош офисқа келе. Қойбірлері пенсия ола алмай. Икіншілері солын тулей алмай. Шолда мусульманнар түп бейрамларының бірсін құрбан бейрамын белгілеп өттілер. Кеше шахар мешітлерінде ертеден үкі бейрам вағазлары яңғырады. Дин тұтушылар біргәлеп намаз оқыдылар. Біздің тұшыру түркімі Нұр Ихлас мешітінде болдам толыра қолдағы материалда. Иртәнге сағат 5-те мусульманнар Нұр Ихлас мәшітіне келе башлады. Қойбіреулер балалары білән келген. Әтеңелер өткерейді аны. Шыңа көрелардан традицияларыны қобатлап. Біздің тоже традиция тебе сарғайындағы олда. Қазір енді мұна ғайытқа келдік, әлхамдулла шүкір. Ғайыттан соң енді құрбандар шаларға кетеміз. Ғайыттан шыққаш, бәйіттен соң құрбан шаларға барамыз. Алла тұрасы исән сау болсақ, исән сау құрбандар, шалған құрбандар, Раббың хайырлысы білен исән сау. Шаларға насып болсын, шалғанының құрбандарының әрақайтын көруге насып болсын. Мешітте намазға шақырып азан яңғырады. Ертеңгі 5 сағат 30 минутта ғайет намазы башланды. Шушы бейрам хүрметіне енді Аллахтан сұрайбыз, шулай бет, дұға қылабыз. Аллах субхана тағала дүнияға иминдік берсейді, тынышлық берсейді, болған соғыстарын тоқтатып, Аллах субхана тағаладан сұрайбыз. Бұл күні Нұр Ихлас мешітінде Шолым Ирін Әл Мағдиевті бар еді. Ол барлық дин тұтушыларыны құрбан бейрамы білен құтлады, хан бейрамны нешік белгілеп өтерге жиыны отырында сөйледі. Құрбан шалабыз Алла берсе, нәхәр барап шында, садақа бердік, намаз оқыдық, вағаз тыңнадық, шулай матуриттіріп, бәрәбізіне ұздырабыз. Мешіттен соң дин тұтушылар мақсус жиһазландырылған майданға юл тұттылар. Ол Сидоровкада орнашқан, онда құрбанға хайуандар шалынды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнединова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Шолда түп сабан тойны белгілеп өттілер. Шолы халқының һәм шәһәр қонақларының жүйелі биту нұқтасы майдан болды. Нақ шунда театрлаштырылған тамаша, концерт программасы, ярышлар, күреш барды. Мұннан тыш ял итушілер екі тематик майданшықта бола алдылар. Деревенька һәм сказка. Барысында алдағы материалда жинтіклеп сөйлербіз. Бірде 19-шы ғасыры башы татар юрты селінде безелген юрт оның янында миш урнашқан, онда милли әризіқлар әзірлегеннер. Сабан той беремен бекер атабыз, әлі біз Нәбуяқтаңына келіп кіребіз, үйлеріні құрадық, ол үйлері қатырлетіп тұралар, бізнің татар милетінің культурасын шулай зорлағанары үшін бек зор рахмет. Қызыбыз үсті, оны юртебіз, көрсетеміз, оңа нешік... Нешік ауылда ешсегендер, қазір біздің әбілер, бабайлар ауылда болмағаш. Ауыл атмосферасына кіріп кеткен күбік. Әмайданда құтлау сүзлері Шолы Мұрнайл Мағдиев, Қам Республика Дәулет Советі рейсі Фарид Мұхаммадшынан яңғырады. Республика жетекшілігі ісімінен, құрметті рейсіміз Рустам Нұрғалиев Миниханов ісімінен, тәбриклерге әм қызметіңіз үшін, ешеу үшін мотор еттіріп, сізге рахмет айтып, оңшылар тілерге. Бейрам білен сізді қадірлі достылар. Шулай ақ бейрам қонақларына құтлаулар сифатында театрлаштырылген томаша әзірленді. Хәм әлбәті түрлі ярышлар оларда тілеген хәркім қотнаша олды. Сабан той үші, ел сайын келерге тұршам, бір 5 жыл енді келебіз. Үші, рахмет. Абсолют батыр есім үшін гелік боларақ белгілі болған Әрәні Сағилі Жидзинов хәм Азат Ғабдрашитов күреші. Чистый победу по балам одержал Рани Геразитинов и стал абсолютным бадером.
бүләк итеп абсолют батырға 140 килограммлы сорок шулай ук автомобиль бүләк ителде. Искиткеш бик шатмын җиңгәнем өчен. Аллаһа шөкер җиңеп чыктым. Абсолют балай булам. Рәхмәт. Кешемне калдырдым абсолютка монда. Җиңәрмен дип уйлармын, уйлармын дип уйладым. Җиңелдем и кәйфәрем төште җиңелгәч. Алда Чолу халкын һәм шәһәр кунакларын концерт программасы көтә иде. Сәхнәдә татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Сабантуйның иң югары ноктасы салют булды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Икенче майданчыкта да бәйрәм шоу гыр килде. Бу шәһәр ипподромы. Шәһәргә Россиянең күп кенә шәһәрләреннән җыйдаклар җыелган. Ярышларда тәҗрибәле һәм яшь спортчылар да катнашты. Минем хезмәттәшем алар белән аралашты. Бо олимпия спорттыры шуңа күрә ул программада бар конкурстан тыш ипподромда параллель рәүештә традицион от чабышлары да үткәрелгән. Катнашучылар саны буенча Чаллы Казаннан гына калыша дип билгеләп үтте баш судья. У нас заявилось больше 65 лошадей из разных районов Судмуртии, из Башкирии, из Пермского края, из Ульяновской области. 16 стартов, 4 заезда рысаков, 7 скачек. Погода очень жаркая, но мы боремся, мы держимся, как говорится. Здесь побеждают сильнейшие. Катнашучылар бәйгедә иң көчлеләрнең җиңүен исбатлады. Кайберәүләр өчен көрәш бик катгый булды. Кемдер җиңүне соңгы секундларында тартып алды. Рәхмәт менә чакырганың өчен килдек менә Арышта катнаштык. Да, шорынды мен атларны карыйбыз, шул тәрбиялесен бара, тәрбиялесен юк инде. Барпуса да. Барлыгы җиңүчеләр һәм призерлар кыйммәтле бүләкләр алдылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июня. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус».